Қызылорда облысында тұрғын үй коммуналдық шаруашылығын жаңғырту мемлекеттік бағдарламасы төңірегінде айғай-шу басылар емес. Күрделі жөндеуден өткен үйлердің сапасына халық тағы да наразы. Бұл жолы Қармақшы ауданының Жасал ауылының тұрғындары дүрлігіп жатыр. Жасал ауылының орталығында күнде жанжал. Өйткені тұрғын үй коммуналдық шаруашылығын жаңғырту бағдарламасы бойынша жөнделген бірнеше көп қабатты үйдің сапасы халықтың көңілінен шықпайды. Жаңадан салынған есіктің сиқы мынау, топсасы қирап құлап қалайын деп тұр. Жұқа материалдан жасалған соң қыста үйге суық кіреді деп налиды жұрт. Электр сымдары да есіктің бұрышымен өткізіліпті. Есік ашылып жабылғанда ол қиылып қалады деп қынжылады халық. Мердігер аулыға асфальт төсеп береміз деген уәдесінде орындамаған көрінеді. Ауыз суды да тұрғындар биліктен қайыр болмаған соң өз ақшаларына орнатып алған. Айына біз 5000-нан әр үйге төлеуіміз керек, солай. А бірақ енді біз оны қалай төлейміз, мысалға ешқандай да істеген істен нәтиже жоқ. Суы мен әжетханасы далада орналасқан, пеші қолдап жағылатын көп қабатты үйлер 40 жылдан бері енді күрделі жөндеу көріп отыр. 2 жыл бұрын келісімшартқа қол қойып, қуанышында шек болмаған халықтың бүгінде наразылықтары көп. 70 жылдан бері ремонт көрмеген үй ғой бұл вообще. 10 жыл төлейтін болғаннан кейін оны дұрыстап істеу керек қой. Бұл күні оқиға орнынан шиеленіскен жағдайды шешіп беруге асыққан ақ жағалы болмады. Ал мердігер мекеме өкілдері болса, ауа райының қолайсыздығы сапалы жұмыс жасауларына кедергі болғанын айтады. Олар жуық арада кемшіліктерді жоямыз деп уәде берді. Келісімшартқа отырған кезде де барлығы айтылған, ішінде жазылған, 2 жыл көлемінде мердігер мекеме осы жұмысты жүргізген. Барлық жұмыстарын мекеме тарапынан жіберілген кемшіліктердің бәрін орындап отырады. Қарашы халық мердігер мекеменің берген сертіне сенбейді, өйткені жұмыс барысын қадағалап отырған билік өкілдері жоқ деп ашынады олар. Гүлназ Бейсен, Бақытжан Бегімбай, Информбюро, 31 арна, Қызылорда.